Армысыз телекөрермен, эфирде жаңалықтар тізгіндемен Айдана Манатқызы, сурдо аудармада Светлана Слесарская. Алдымен аңдатпа. Бүгін мұғалімдер күні. Қостанайда өткен салтанатты жиында қала әкімі Марат Жүндібаев педагогтарды құттықтап, саланың үздіктерін марапаттады. Өрт қауіпсіздігі өз қауіпсіздігін. Қостанай облысында тұрмыстық өрттердің алдын алу шаралары күшейтілді. Түс тағысы төрт түлікке қауіп төндірді. Федоров ауданында қасқырлардың малға шабуыл жасауының бірнеше фактілері тіркелді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Тәжікстан президентімен телефон арқылы сөйлесті. Имамали Рахмонды туған күнімен құттықтап, бауырлас Тәжікстанды дамыту жолындағы жауапты мемлекеттік қызметіне табыс тіледі. Мемлекет басшысы екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті нығайтуға Тәжікстан президентінің қосқан жеке үлесі туралы жоғары пікір білдірді. Сондай-ақ президенттер трансшекаралық су көздерін пайдалану және сауда-экономикалық ықпалдастық мәселелері жөніндегі уағдаластықтардың жүзеге асырылу барысын талқылады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев білім саласын дамытудың жеті негізгі бағытын айқындап берді. Алғашқысы ұстаздардың біліктілігін арту, сондай-ақ балалардың заманға сай озық білім алуын қамтамасыз ету, мектептегі орын тапшылығын жою және білім ошақтарындағы қауіпсіздік, қала мен ауылдағы білім сапасын теңестіру, саланы цифрландыру және соңғысы озық біліммен қатар өнегелі тәрбие беру. Президент қазір қызу талқыланып жатқан бірқатар проблемаларға да тоқталды және мерекеге орай бірнеше ұстазға Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы құрметті атағын табыстады. Ұстаздардың кәсіби біліктілігін арттыру мәселесіне баса мән беріліп жатыр. Болашақ бағдарламасымен 3 жылда 220-ға жуық педагог шетелде оқып келді. Мұғалім мамандығын таңдаған жастарға қойылатын талап күшейді. Осы саладағы студенттердің стипендиясы 1,5 есе көбейді. Бір сөзбен айтқанда, біз ең алдымен білікті ұстаз даярлау ісіне айрықша мән беріп отырмыз. Осындай шаралардың нәтижесінде мұғалімнің абырой беделі өсіп келеді. Премьер-министр Алихан Смайлов Эксон Мобил компаниясының аға вице-президенті Джон Уиланмен кездесті. Тараптар болашақта теңіз кен орнында сағалық қысымды кенейту және басқару жобаларын іске асыруды талқылады. Қашаған кен орнын одан әрі игеру жоспарларын, сұйытылған мұнай газын ішкі нарыққа жеткізу және газ бөлу кешенін салу туралы сөз қозғады. Үкімет басшысы ірі мұнай газ жобаларындағы жергілікті қамтуды арттыру экономикасының базалық салаларын дамытудың негізгі фактор бірі екенін атап өтті. Бұл компания Қазақстанға 28 миллиард доллар инвестиция салған. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында түркі инвестициялық қорын құру туралы келесімді ратификациялау туралы заңы мақұлданды. Қазақстан, Әзербайжан, Түркия, Өзбекстан және Қырғыз қор құрылтайшылары ретінде тіркелді. Қордың штаб пәтері Ұстанбұл қаласында орналасқан. Қор өзара мүдделі салаларда даму жобаларын қолдауға негізделген. Оның жарғылық капиталы 500 миллион доллар көлемде болмақ. Қордың негізгі міндеті халықаралық қатынастарды дамыту, мемлекеттер арасында, түркі тілдес мемлекеттер арасында сауда ынтымақтастықты дамыту болып табылады. Қордың мандатына мынау шағын және орта бизнесті дамыту, инфраструктуралық жобаларды қаржыландыру, одан кейін мынау ішкі сауданы дамыту сияқты бағыттардан құралады. Бұдан бөлек Сенатта Қазақстан-Қытай арасында ақпарат алмасу туралы заң мақұлданды. Жалпы екі ел арасында түрлі салада 250-ден аса халықаралық шарт жасалған. Бұл жолғы келісім Қазақстан мен Қытайдың көші-қон және қос азаматқа қарсы іс-қимыл жасау үшін құқықтық негіз жасайды. Келісімді ратификациялау мемлекеттер арасындағы құқықтық тәртіпті, қауіпсіздікті одан әрі дамытуға, сақтауға және екі жақты қарым-қатынасын нығайтуға ықпал етеді.
Иордания, Египет, Түркия және Сауд Арабиясы сияқты елдерден діни білім алып келіп жатқан азаматтарды аттестациядан өткізу керек. Мұндай ұсынысты Сенат депутаты Нұртөре Жүсіп білдірді. Оның айтуынша жатағымның жетегіндегілер қоғамның барлық саласында қызмет етіп жүр. Ал бейресми деректерге сәйкес діни білім ізденушілердің 75% ашық интернет ресурстарды пайдаланады. Деструктивті күштер сол ақпараттық кеңісті өз мүдделеріне пайдаланып отыр. Қазір осындай сырт күштерден азамат тарды арашала балуға көмек көрсететін сауатты теологтар мен имамдар да тапшы, деді сенатор. Ол депутаттық сауалында үкімет басшысынан жастарды деструктивті ағымдардың жетегінен қорғау үшін бірқатар кешенді шараларды қабылдауды сұрады. Премьер-министріне бағытта қолданыстағы заңнаманы шұғыл жетілдіру талаптары алға қойдық. Сонымен бірге ұлттық құндылықтарымызды насихаттауға байланысты талаптар қойылып отыр. Сосын мына шет мемлекеттерден өз бетінше білім алып келіп жатқан азаматтардың осы біздің дәстүрлі дінімізге сәйкестігі, олардың ұстанымдары қандай болады, оларды тиісті деңгейде аттестациялау мәселелерінде ұсынып жатырмыз. Бүгін мұғалімдер күні. Осы уақытқа дейін республикада мұғалімдер күні қазан айының 1-ші жексенбісінде тойланып келді. Енді бұл мереке 5-ші қазанда әлемнің 100-ден астам елі атап өтетін дүние жүзілік мұғалімдер күнімен сәйкестендірілді. Қостанайда өткен салтанатты жиында қала әкімі Марат Жүндібаев педагогтарды құттықтап, саланың үздіктерін марапаттады. Айгүл Әбішева қаржылы еңбегі, шыдамдылығы мен өз ісіне деген адалдығының арқасында талай келешек ұрпақтың негізін қалыптастырған. Ол балабақша меңгерушісі. Білім саласында 35 жылдан бері қызмет етеді. Бала тәрбиесіне бар ғұмырын арнаған аяулы жанның ерен еңбегі қашанда абзал мамандық деген жоғары бағаға ие. Мамандығымды бастау сынып мұғалімнен бастадым. Октябрьский ауданында Жансбай деген станциясында. Содан кейін әдіскер болдым 7-ші балабақшада. Қазіргі уақытта меңгеруші болып жұмыс жасап жатырмын 15-ші балабақшада. Біздің жұмыс өте қиын жұмыс, бірақ соған қарамай өте қызық, өйткені балалар бар жерде жүрек бар, балалар бар жерде жылу бар. Ал Бекежан Құшмұрзин 46 жыл бойы өрендерге оқығанды көңілге ықыласпен тоқытып келген ұстаздардың бірі. Екі мектепте директор болып, білім саласының дамуына сүбелі үлес қосты. Барлық Қостанай облысының және Қостанай қаласының мұғалімдерін халықаралық мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтағым келеді. Бәріне зор табыс, бірінші бейбітшілік өмір, мектептегі балаларға жақсы тәрбие, білім беруіне мен тілектеспін. Біздің қалалық білім бөлімі, қалалық кәсіподақтың көмегімен биылғы жылы рейтинг бойынша 1-ші орынға ие болды. Әрине, бұл бүкіл Қостанай қаласының мұғалімдерінің істеген еңбегінің нәтижесі. Облыс бойынша біздің Қостанай қаласы 1-ші орында тұр. Республика бойынша да вообще Қостанай қаласының облысының өз ерекше өз орны бар. Тұлға дамуының бастауында тұрған бойындағы білімін балаларға беріп, оларды еңбек сүйгіштікке, адамгершілікке, елжандылыққа, өз отанына деген сүйіспеншілікке баулайтын ұстаз. 4 жыл ішінде мектеп мұғалімдерінің жалақысы 2 есе өсті. 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап тағы 25%-ға көтерілді. Бүгінде 220 мыңдай мұғалімге тағайындалған, санаттарына қарай 50%-ға дейін үстемақы төленіп отыр. Педагог мәртебесі туралы Қазақстан Республикасы заңының арқасында мұғалімдер бүгінде барлық материалдық және материалдық емес ынталандыруды толық көлемде алады. Бүгінде 125 білім беру мекемелері жұмыс істейді, 4000-ға жуық мұғалім бар. Олардың 3000-ы біліктілікті арттыру санатын алған. Онымен қоса 700-ге шақты ұстаз оқу әдістемелік кешендерінің авторы болды. Ал 70-тен аса мұғалімдер әртүрлі байқауларда республикалық, халықаралық жеңімпаздар болды. Ал жалақыға келетін болсақ, жылма-жыл өсіп жатыр. Біздің өңіріміздегі мұғалімдердің жалақысы 350 мыңнан кем емес.
Ғалымда шахтерде бас етін ұстаздары қауымына қандай құрмет қошемет көрсетілсе де жарасады. Қала әкімі білім саласында 30 және одан да көп жыл еңбек еткен мұғалімдерді еңбек ардагері медалімен марапаттады. Айдана Манатқызы, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Устаз улағатты есім, шәкірттерді білім нәрімен сусындатып, жақсы қасеттерді бойына дарытатын. Әрі өз есіне берік мұғалімдердің қоғамдағы орны қашанда бөлек. Бүгінгі күні Қостанай облысында өнегелі өмірін тәрбиемен тағылымға арнаған ардагер устаздар баршылық. Солардың бірі Сабира Қайырова туралы келесі бейнематериалда. Сабира Қайырова өмірінің 46 жылын мұғалімдікке арнаған жан. Ол білім саласының үздігі ардагер ұстаз. Бала шағында әнші беші болуды армандағанымен есейе келе әкесінің ықпалымен педагогтық қызметті таңдапты. Десе де мұғалім болғаныма өкінген бірде күнім болмады дейді. Еңбек жолын Жітіқара қаласынан бастап білім басқармасының басшысына дейін көтерілді. Әр жылдары Қостанай, Орал, тіпті Мәскеу қалаларында жұмыс істепті. Жолдасымды Москваға академия СССР дейтін болатын өгізе, соған оққа жерді, сосын мен де еттім еріп. Москва қаласында 248-ші мектеп Коптевский райондық мұғалім болып, орыс тілінен сабақ бердім. Ағаларының академияны аяқтап, қайтадан осы Қостанайға жұмысқа келдік. Қостанайға келдік, одан қайтадан Жітіқараға жұмысқа ауыстық. Жітіқарада жаңадан орыс мектеп ашылған тұғын 12-ші. Сол мектепте оқу ісіне меңгеруші болып қызмет атқардым, орыс тілінен сабақ бердім, орыс тілі мен әдебиетінен. Сабира Бірмағамбет қызының өміріндегі маңызды кезеңнің бірі Ыбырай Алтынсарин атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына жұмысқа орналасу еді. Оқу ісінің меңгерушісі болып бастаған мұғалімге кейін мектеп директоры болу ұсынысы түседі. Білім ордасының күрделі жөндеуден өтуіне ықпал еткенде Сабира Қайырова болды. Сол келгеннен бастап оқу ісінің меңгерушісі болдым да, 10 жылдан кейін 2003-те мектепті қолыма алып, 10 жылда сол мектепті басқардым. Енді ол мектепте қызығы да көп, оның қиыншылығы да көп сейтін. Бізді намыс өлтіреді ғой, жағалай тазалап, қарап, шторларының бәрін, перделерінің бәрін өзгертіп, айқайлап шулап жүріп, сол мектептің күрделі жөндеуіне тікелей бедел салған мен едім. Сабира Бірмағамбет қызы өз ортасына сыйлы, өмірін игілікке арнаған жан, қазір зейнетте. Соған қарамасан, әлі күнге дейін мектеп өміріне белсене араласады. Әртестерінің алдында мерейі үстем. Сабира апайдың үлкен бір күшті қасиеттерінің бірі осы мектепке жаңадан қабылданған жас мұғалім болсын мамандарды өз мектебіне тез үйреніп кетуіне көп жағдай жасайтын. Көп деген мұғалімдерді тәрбиеледі, жан жақты бейімдеді, көп деген курстарға жіберіп тұратын апайымыз республикалық облыстық деңгейге шығарды мұғалімдерді. Сонымен қатар енді тек қана мұғалімдердің ғана қамқоршысы емес, сонымен қатар осы мектепте бірінші мектепке кіріп келгенде таңертең еперте тұрып өзі балалардың бәрін жақсы қарсы алатын еді. Сабира Қайыровадан білім алған шәкірттердің басым бөлігі қазір басшылық қызметте. Ұстаздық жолымның нәтижесі де осы дейді. Адамның адамгершілігі жақсы ұстаздан демекші, оқушылармен әлі де байланысын үзбеген. Тіпті әрбір білім алушы оның есінде. Жанар Ержанова, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Ауылдық жерлердегі тірек мектептердің әлеуетін арттыру. Осы жоба аясында облыстың елді мекендеріндегі ұстаздардың қатысуымен Қостанайда семинар өтті. Назарбаев зияткерлік білім ошағының педагогтары тың тәсілдерді қолдана отырып, сабақ өткізу және әдістемелік құралдарды пайдалану бойынша тәжірибелерімен бөлісті. Білім туралы заңда тірек мектептер деген ұғым бар. Олар өз кезегінде аз қамтылған мектептерде оқыту сапасын арттыруға ықпал етуі керек. Осы жағдайды талдаған кезде ауыл мектептерін дамыту бойынша бірде бір кешенді бағдарлама болмады. Сондай-ақ PISA халықаралық рейтингіне сәйкес Қазақстанда ауылдағы білім деңгейі төмендеуде. Сондықтан ауыл және қала мектептері арасындағы алшақтықты азайту үшін арнайы бағдарлама әзірленген болатын. Елді мекендердегі оқу орындары жабдықталып, жаңа стандарттар бойынша оқыту басталды. Мұғалімдерге арналған семинарда осы жоба аясында өтіп жатыр. Биылғы оқу жылы бізге үлкен жаңалыққа келіп отыр. Қуаныштымыз, біздің мектеп тірек мектебінің қатарларына енгізілді. Соның мақсатында біз бүгін бір күндік семинарға тәжірибе алмасуға келіп отырмыз. Көп деген жаңа тәсілдермен таныстырды. Және де тәсілдердің өзінде де біраз өзгешеліктер болды. Өзгешеліктер болғанда оның жаңағы тапсырмалар бірін жалпылама, балаларға
жалпама сұрақтар арқылы болатын болса, қазір нақты сұрақтар арқылы, нақты оқиғаның, нақты қандай себептері бар, қандай салдары бар, қандай маңыздылығы бар, соны ашу жөнінде көптеген жаңа тәсілдермен таныстырды. Семинарға тарих пәні бойынша 15 педагог қатысты. Айтуларынша, тың тәсілдерді меңгеріп, көрнекі құралдарды тиімді пайдалануды үйренген. Тарих пәні мұғалімі мұғалімдермен 5 мұғалім келіп, Назарбаев зияткерлік мектебінде сабақ барысында қолданылатын әдіс-тәсілдер бойынша семинар практикум және сабақтарға қатыстық. Сабақтарда жаңаша әдіс-тәсілдерді үйрендік және сабақ барысында пәнге байланысты әртүрлі әдіс-тәсілдерді қолдана отырып оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын көрдік. Пән бойынша тарихи, Қазақстан тарихы бойынша тарихи концептілер бойынша, яғни тапсырмалар құрастыру әзірлеу жөнінде айтылды. Яғни сонда сабағымда, өз сабағымда қолданамын. Оқыту процесі теория мен тәжірибені ұштастыра отырып 6 айға жуық мерзімде өткізіледі. Осындай семинар Ұзынкөл және Жетіқара аудандарының педагогтары үшін қаңтар айында ұйымдастырылады деп жоспарланған. Осы жоба аясында Қостанай қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі 4 мектепке қолдау жасайды. 4 мектеп бекітілген. Бұлар Ұзынкөл орта мектебі, Жітіқарадағы мектеп лицей, Арқалық қаласындағы Абайтындағы мектеп гимназия, сонымен қатар Рудный қаласындағы мектеп гимназия. Мектептерге арнайы бекітілген бағдарлама бар. Осы бағдарлама аясында мектептің мұғалімдері тағылымдамадан өтеді. Яғни олар біздің мектепке, біздің филиалға келіп, сабақты бақылайды, сабаққа қатысады. Сонымен қатар тағы да басқа да іс-шараларға қатыса алады. Өздерінің яғни әлеуеттігін арттыру үшін өздерінің дидактикалық әдістемелік қорын байыту үшін сол мақсатпен келеді. Еске салсақ, ауылдық жерлерде тірек мектептердің әлеуетін дамыту бағдарламасы бойынша Қазақстан халқына қоры 17 ауылдық тірек мектепті құрды. Білім ошақтары жарықтандырылып, мұғалімдерге оқыту курстары мен тағылымдамалары түрінде әдістемелік көмек көрсетілуде. Жоба құны 4 миллиард 250 миллион теңге. Айдана Аманатқызы, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Бейімбет Майлин ауданында прокуратураның көмегімен мұғалімдері мен білім беру қызметкерлерінің конституциялық құқықтары қорғалды. Облыстық прокуратураның баспасөз қызметі хабарлағандай, осы жылы ауданның білім беру ұйымдарының 1432 қызметкеріне жалпы сомасы 25 миллион теңге көлеміндегі міндетті зейнетақы жарналары мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру төлемдері аударылмаған. Аталған заң бұзушылық қызметкерлердің құқықтары мен заңды мүдделерінің сақталуына талдау жүргізілгенде анықталған. Қадағалау актісі бойынша құқық бұзушылықтар жойылды, кінәлілер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Нәтижесінде қызметкерлер алдындағы берешек өтеліп, олар конституциялық құқықтары қорғалды делінген хабарламада. Осы келеңсіздіктен кейін еңбек заңнамасы талаптарын бұзудың алдын алу мақсатында аудан прокуратурасы мен еңбек ұжымдарының аудан басшыларының және жұртшылықтың қатысуымен дөңгелек үстел өткізілді. Елімізде биыл алғаш рет 45 аудан және облыстық маңызы бар қалалар әкімдері сайланады. Қостанай облыстық мәслихатының депутаттары аудандар мен облыстық маңызы бар қала әкімдерінің пилоттық сайлауын өткізу үшін облыстың 5 өңірін айқындады. Оның ішінде Алтынсарин, Денисов, Қарабалық, Федоров аудандары және Рудный қаласы бар. Жалпы сайлау науқанында 5 аудандық аумақтық және 194 учаскелік сайлау комиссиясы қатысады. Облыстық маңызы бар қалалар мен аудан әкімдерін сайлау азаматтардың жергілікті атқарушы билік деңгейінде шешімдер қабылдауға тікелей қатысуын кеңейтуге бағытталған саяси реформалардың маңызды кезеңі. Жергілікті атқарушы органдар үгіт материалдарын орналастыруға арналған орындарды, сайлаушылармен кездесуге арналған үй-жайларды белгілейді. 15 қазанда жергілікті атқарушы органдар сайлаушылар тізімін сайлау учаскелеріне береді. Ал 20 қазаннан бастап әрбір сайлаушы өзінің сайлау учаскесіне келіп, оны сайлаушылар тізіміне енгізумен танысуға құқылы. Әкімдерді сайлау жөніндегі саяси науқан туралы барлық ақпарат аумақтық саяси сайлау комиссияларының интернет парақшаларында орналастырылған және бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланады.
Тәуекел тобындағы отбасылармен мақсатты жұмыс істеу үшін құқықтық статистика деректері отбасының цифрлық картасымен біріктірілетін болады. Бұл туралы бас прокуратурадан хабарлайды. Оның аясында уәкілетті органдар тарапынан бақылау қадағалау функцияларын автоматты құқық бұзушылықтардың алдын алу мәселелерін күшейтуге бағытталған ақпараттық жүйені енгізіледі. Жалпы соңғы 7 жылда қабылданған іс-шаралармен кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыстардың төмендеуі байқалады делінген хабарламада. Айта кетейік, бүгінгі таңда цифрлық картаға шамамен 6 миллион отбасының, олардың жанұя мүшелерімен қосқанда 19 миллион адамның мәліметтері енгізілген. Деректер отбасы мен оның мүшелерінің мәртебесі өзгерген сайын жаңартып отырады. Мемлекеттік қолдау шараларын алуға рұқсат берілген кезде оған SMS хабарлама жіберіледі. Кейін әлеуметтік жәрдемақы төлемдер немесе мемлекеттік қолдаудың өзге де түрлерін тағайындау жүзеге асырылады. Тиісінше ол қаражат азаматтың банк шотына аударылады. Жылу беру маусымы алдында Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының өндірістік филиалы тұрғындардың арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мамандар тұтынушыларға газды дұрыс пайдаланудың маңыздылығын тағы бір мәрте айтып өтті. Облыс халқы тұрмыста қолданылатын көгілдір отынның қауіпсіздігіне қаншалықты мән береді, нені ескеру керек, тілші тарқатсын. Бүгінгі күні Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының Қостанай өндірістік филиалы облыста 200 мыңға жуық тұтынушыны табиғи газбен қамтамасыз етіп отыр. Бұдан бөлек коммуналдық кәсіпорындармен де байланыста. Барлығы да келісімшарт негізінде жүзеге асырылады. Жыл сайын тұтынушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында газ құбырлары тексеріліп, дайындық шаралары жүргізіледі. Биылда жоспарланған жұмыстар толықтай аяқталып, көгілдір отынды тарату жүйесі жылыту маусымына толықтай дайын. Әрбір тұтынушы үйшілік газ құбырларына мен жабдығы техникалық қызмет көрсету жөніндегі шартты мамандырылған ұйыммен жасасып, сонымен қатар осы мамандырылған ұйымның өкілін жабдыққа жібере отырып, техникалық қызмет көрсету уақытылы жүргізіп тұру қажет. Оған қоса маңызды құжаттарын бірі әсіресе жылыту маусымда тұтынушының қолында түтін және желдету арналған жағанды техникалық жай күйі туралы актісі болу керек қажетті. Табиғи газды пайдалану кезінде сақтық шараларын ұстану маңызды. Алайда кей жағдайларда тұтынушылар бұған мән бере бермейді дейді мамандар. Сол себепті де оқыс оқиғалар орын алуда. Ал оларды болдырмау мақсатында өндірістік филиал тұрғындардың арасында бірнеше шараларды қолға алған. Қауіпсіздікті елемейтін азаматтар үшін Қазақстан Республикасы кодексінің 306 бабы қарастырылған. Осы орайда филиал жазайтын оқиғаларға мен авариялардың алдын алу мақсатымен түрлі шаралар қабылдайды. Бұл газ туралы қарапайым сөздерімен атты мақала газет бетінде тұрақты жарияланып тұрады. Жарнамалар халыққа үнемі тарталады. Төтенше жағдайлар департаментпен бірлесе отырып, халықпен реттермен кездесуге өткізіп тұрады. Әкімдіктің ортақ жұмысын жүргізіп жатыр. Өндірістік филиал мамандары тұрғын үйлерге жүргізілетін бақылау жұмыстарын жиілету керек екендігін айтады. Бұдан бөлек қадағалау шараларын да күшейту маңызды. Бұл бағытта жергілікті атқарушы органдармен тығыз жұмыс жүргізілуде. Основные требования, которые необходимо знать и соблюдать потребителям при ежедневном пользовании газом. Тауарлық және сұйытылған мұнай газын бөлшек саудада өткізу және пайдалану қағидаларында табиғи газды күнделікті пайдалану кезінде тұтынушылар білеуі және сақтауы қажет негізгі талаптар жазылған. Бұл құжаттың 4-ші тарауында тауарлық және сұйытылған мұнай газын пайдалану тәртібінің 24 тармағы көзделген. Осы тармақтардың барлығы аса маңызды болғандықтан арасынан бір-екеуін таңдап бөлу қате. Сала мамандары газ құбырларына техникалық қызмет көрсету жөніндегі шарттарды жасау керек екендігін де айтады. Сонымен қатар түтінмен желдеткіш арналарын уақытылы тексеріп отырған жөн. Бұл оқыс оқиғалардың алдын алуға көмектеседі. Жанар Ержанова, Родион Бабич, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында тұрмыстық өрттердің алдын алу шаралары күшейтілді. Осыған орай төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері үй-үйді аралап рейд жүргізіп жатыр. Құтқарушылардың мәліметінше өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзудың 542 фактісі анықталған. Жағымсыз жағдайлардың орын алуына пештердің мұржасын тазартпау, электр құрылғыларындағы ақауды дер кезінде жөндетпеу, жалпы сақтық шараларына немқұрайлылық таныту себеп болып жатады.
басынан бері жеке тұрғын үй секторында 315 өрт оқиғасы тіркелген. Соның салдарынан 10 адам ауыр жарақат алса, 23 адам мен 5 баланың өмірі қиылған. Төтеншеліктер қыс маусымының алдында қауіпсіздікті қадағалау үшін рейд шараларын өткізуде. Не оставляйте без присмотра включенные сеть электробытовые приборы. Тұрғын үйлердегі өрттің басты себептері тұрмыстық электротехникасын пайдалану қауіпсіздігінің сақталмауы, пеш мұржаларының ақаулығы, балалардың отпен ойнауы секілді салғырттықтардан басталады. Токқа қосылған электроаспаптарын қараусыз қалдырады көбі. Жылыту маусымында да пеш жабдықтары мен мұржалардың жарамдылығына ерекше назар аудару керек. Департамент қызметкерлері 2019 жылдан бері адам өлімі мен көмір қышқыл газынан улану қаупін азайтатын 4800 үске жоқ дачи орнатқан. Ал осы жылы үй-үйді аралап тексеру барысында ақауы бар 40 қондырғыны анықтады. Орнатылған дабылғаштардың арқасында көп балалы отбасылар мен жалғыз басты зейнеткерлер тұратын үш үйдің жандары газдан уланудан аман қалды. Мәселен, Ұзынкөл ауданында көп балалы отбасы тұратын үйде датчик 6 адамның, оның ішінде 4 баланың өмірін сақтап қалған. Тұрғын үй секторындағы өрттерді болдырмау бойынша бекілінген тапсырмаға сәйкес төтенше жағдайлар қызметкерлері мыңдаған үйлерді тексерді. Қауіпсіздік бойынша түсіндіру жұмыстары да тұрақты түрде жүргізілмек. Ақбота Дүйсенбай, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысында қасқырлардың малға шабуыл жасауының бірнеше фактілері тіркелді. Мұны орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі инспекциясы да жоққа шығармады. Ондағылар жыртқыштан қауіп төне берсе, популяцияны реттеу жүргізілетінін түсіндірді. Инспекцияға Федоров аудан әкімдігінен хат келіп түсті. Инспекция облыстық аңшылар мен балықшылар қоғамына хат жолдады. Бұл мәселе қорық қызметі мен аудан әкімдігінің құзыретінде. Қасқырлар анықталған немесе олардың қауіп төнген жағдайда олардың саны Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес реттелетін болады, дейді Қостанай облысының жануарлар дүниесі және аңшылық шаруашылығы бөлімінің басшысы Петр Гураченков. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, келесі көріскенше аман сау болыңыздар.